Бельгияда теміржолшылар ереуілі ел ішінде және шетелге қатынайтын пойыздарды тоқтатты. Мыңдаған адам діттеген жеріне жет алмай отыр. 24 сағаттық акция кезінде альтернативті көлік түрлері жолға шықпайды. Ал билет сатып алып қойған жолаушылардың жол шығындары өтелмеген. Теміржолшылар үкіметтің жаңа жоспарына наразы. Оған сәйкес теміржол шаруашылығын басқару жүйесі өзгеріп, талай адам жұмыстан қысқаруы мүмкін.